Жалғандағы ең ыстық мекен жаныя. Бала ең алғаш тілі шығып, тәй-тәй жүре бастаған сәттен-ақ жанұядағы мейірім мен бауырмашылдықты көріп өседі. Өйткені отбасы сүйіспеншіліктің, құрмет пен ынтымақтастықтың ошағы. Яғни кескелген зиялы қоғамның діңгегі. Ал жанұяның береке-бірлігі әр сәбидің, әр баланың болашақ қадамымен бақытты жүзінде. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дегендей, бала тәрбиесінде және оның дара тұлға болып қалыптасуында ата-ананың рөлі мен отбасы құндылығының маңызы өте зор. Себебі отбасы мерейі отан мерейі. Дәл осы қағидан ұстанған дана халқымыз бүгінде бұл дәстүрді жалғастырып келеді. Осы ретте жыл сайын елімізде мерейлі отбасы ұлттық байқауы ұйымдастырылуда. Республика деңгейінде өтетін додаға әр қала мен өңірлерден жанұялар қатысып бақтарын сынайды. Сайыстың негізгі мақсаты жанұялық жылулық пен құндылықты өскелең ұрпаққа дәріптеу болып табылады. Тек Алматы қаласынан биылғы жарысқа 142 отбасы өтінім берген еді. Солардың бірі Дәрбаевтар отбасы. Таланты мен талабын қатар сынаған жанұя ата жолын қуып 30 жыл көлемінде музыкадан алыстамапты. Өнерлі отбасы мұндай байқаулардың адамгершілік құндылықтар мен тәрбие неке негізін насихаттауда берері мол дейді. Барлығымыз толығымен шығармашылық отбасымыз. Енді әрине бізде жеңеміз деген үмітіміз бар. Бізде осы өнерлі отбасы ретінде үлгі болып жүрген отбасылардың біріміз деп санаймыз өзімізді. Сол үшін бізде енді әрине жеңіске деген үмітіміз мол. Өнер әлеміне қанат қаққан отбасының 5 бірдей бүлдіршіні де талантты. Үлкендерден өнеге алған балдырғандар бүгінде бірқатар байқаулардың жүлдегер жеңімпазы атанып үлгерген. Думанжырдың ордасына айналған бұл отбасының лирикалық туындылары қалың көпшіліктің көкейінде жатталып қалған. Отбасының оң имиджін насихаттауға Алматы облысынан да бірқатар отбасы қатысты. Жанұядағы жарасыммен жұптық өмірді насихаттаған сайыста 40 жанұяда бақ сынап, үздіктері жеңімпаз атанған еді. Үлгілі шаңырақ иелері отбасы институты деңгейін көтеріп, жанұяларды мәдени және қоғамдық өмірге белсенді араластыруды мақсат еттік дейді. Солардың бірі Күлжүйріктің ішінен Исабековтер әулеті бағзыдан келе жатқан құсбегілік өнерді көпке насихаттап келеді. Бүркіт, сұңқар секілді жыртқыш құстарды көбейтумен қатар жойылып бара жатқан қазақтың тазы иттерін де өсіреді екен. Біз 2003 жылы Жетіқазына құсбегілер мұражайын аштық. Ойлағанбыз ауылдық деңгейде болады деп. Кейін бүкіл әлем таныды. Жаңағы біздің жетістіктеріміз арқылы Англияда өткен халықаралық құсбегілер фестивалінде біз ұлттар шеруін бастап жүрдік. Жанұядағы жарасымдылықты насихаттаған Қожахметовтар әулеті де биыл қалалық іріктеуден өтіп, Бостандық ауданындағы үздік үш отбасының қатарына іліккен еді. Отағасы мұндай бастама қоғамға адамгершілік құндылықтан бөлек балаларына берер тәлім тағылымы көп екеніне қуанады. Жоба ұнады. Ұнаған өйткені бұл жоба арқылы жаңағы жақсы тәрбие көрсету, балаларға үйрету, спорт десе спорт жағынан, музыка десе музыка жағынан. Вот жобамыз екеуміз соған бәрі күшімізді салып жатырмыз. Біздің қазақтың адамдары осы проектіні көріп, кәдімгідей балаларына да үйретіп, дұрыс тәрбие беріп деген ол сондай керемет деп ойлаймын мен. Осылай 4 баланы өсіріп отырған отбасы шығармашыл және талантты екендерін айтады. Бір баласы спортпен шұғылданса, бірі қобыз тартып, басқасы жүзуге қатысады. Отағасы мен жұбайы да түрлі өнердің қыр-сырын меңгерген. Қожахметовтар бұл жобаның жас жанұяларға берері мол дейді. Негізгі құндылықтардың бірі ол отбасы болып табылады, иә. Ал көп адамдар, көп отбасылар оны мысалы ұмытты ма, әлде түсіне бермей ма, сондықтан бірінші орынға ол отбасын қоймайды. Сондықтан да біз осындай отбасылар үшін негізі көптеген осы қоғам үшін үлгі болу мақсатында ынтымақ, бірлік деген ұғымдар бар. Соларды жаңғырту мақсатында қоғамға пайдалы болайық деген мақсатпен қатысып отырмыз. Айта кетейік, ұлттық конкурс биыл 6-рет
уақыты ұйымдастырылып отыр. Өтінімдерді қабылдау 15 мамырда басталып, 15 маусымда аяқталды. Алайда сайыстың аты сайыс. Қала деңгейінде қатысқан 142 отбасының ішінен үздіктер іріктелді. Қатысушылар қатарынан суырылып шыққан шаңырақ иелерін қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров марапаттады. Рухани тұрғыда мәні зор байқауда оза шапқандарға әкімдік тарапынан арнайы диплом мен бағалы сыйлықтар табысталған еді. Жүгіріп жүрдік, шақтып шығып, документтерді жинадық. Көп-көп рахметін айтамыз. Өте жақсы. Мынадай мен бұрын соң біз көрген жоқпыз ғой. Сыйлап атыр екен, осындай мероприятия жүргізейін деп атыр екен деп барымызша жәрдем берейік дедік балдарға, қыздарға. Ал 10 қыркүйек күні дода өз мәресіне жетті. Бұған дейін байқау жүлдесі тек бір отбасыға берілсе, биыл әр қаланың үздіктері жеңімпаз атанды. Онлайн форматта ұйымдастырылған мерекелік шараға Қазақстанның мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев та қатысып, құттықтау сөз сөйледі. Осы ретте үлгілі отбасы номинациясын иеленген алматылық Ахметовтар әулеті қуанышымызда шек жоқ дейді. Мы очень рады этому. Біз осындай мәртебеге ие болғанымызға дән ризамыз. Отбасымыз бен дәрігеріміз. Негізі ақ халатты жандардың қоғамдағы атқаратын қызметі зор. Сондықтан дәл біздің жанұяға осындай құрмет көрсету бекер емес деп сенемін. Ахметовтар отбасы тек медицинада ғана емес, өзге салада да жетістіктері көп екенін айтады. Жанұяның өзге мүшелері ғылымға да бет бұрған, жасанды интеллект жасаумен айналысады екен. Тәрбие тал бесіктен деген қағиданы ұстанған әулет балалардың тәрбиесіне қара шаңырақ иесі аталары көп еңбек сіңіргенін айтады. Жалпы мен мұндай байқаудың ұйымдастырылуын жөн деп санаймын. Себебі демография бұл әртүрлі әлеуметтік институттардың дамуындағы маңызды фактор. Ал Қазақстан халқы көп, білімі жоғары елдердің қатарында. Ел президенті де жанұялық құндылықты нығайтудың маңыздылығына ден қойған еді. Осы ретте әр қыркүйектің 2-ші жексенбісі ресми түрде отбасы күні деп белгіленген. Бұл мерекені биыл Алматы қаласының әкімдігі де ерекше атап өтті. Мәдениет басқармасының бастамасымен мемлекеттік қуыршақ театрында қала тұрғындарына арналған алтын балапан, қызыл телпек қойылымдары тегін қойылып, түрлі шеберлік сағаттар мен ойындар ұйымдастырылды. Бұның басты мақсаты, яғни отбасы құндылығын насихаттау. Отбасы құндылығының басты мақсатының бірі және бірегей, яғни бұл ең бірінші отбасы, отан отбасыдан басталады дейді ғой. Отбасының құндылығы балалар. Балалардың қаншалықты білімді болып өсуі ол мемлекеттің дамуына тікелей әсер ететін басты бір бағыттың бірі болып саналады. Өнегелі отаудың өрісі кеңдейді дана халқымыз. Иә, расымен де отбасы мүшелерінің жарасымдылығы, сыйластығы әлемдегі ең қымбат сезімдер. Өміріміздегі орын алатын барша ғажап естеліктерде жанұямызбен тікелей байланысты. Жанұяның басты міндеті қоғамға пайдасы тиетін, елін сүйетін, әлемге жақсылық жасайтын азаматты тәрбиелеп шығару. Осылай отбасы құндылығы қашанда маңызды болмақ. Жанұяда бауырмашылдықты сақтап, әркез дәстүрлі мерекелер мен туған күнді бірге дастархан басында тойлап, ізгі тілектер айтып, естеліктерді еске алып, әңгімелескен сәттерді әлемдегі сұлулықпен айырбастау мүмкін емес. Ендеше ұлттық болмыс пен салт-дәстүрді дәріптейтін отбасы күні мерекесі құтты болып, қазақ дастарханы әрдайым кеңге жайылсын деп тіледік. Аяулым Көлжігіт, Алматы телеарнасы.